Сәлеметсіздер мен, форумға қатысушы ұстаздар мен студенттер. Мен Зәмзәм Сымбат, агробиология және фитосанитария факультетінің бірінші курс студентімін. Менің баяндамам тақырыбы Олжас Сүлейменов Қазақстанның заманауи тарихында. Поэзия жайлы сөз қозғау қашанда қиын. Бұл әнші құстың дауысын оның қауырсында денесінен бөліп қараумен тең болар еді. Ал өзіңе ұстаз әрі үлгі тұтар тұлға деп санайтын адам туралы сөз қозғау одан да қиын. Дегенмен айтуға болады, егер бұл қажеттілік жүректен туған болса. Егер бұл жағдайда өнегелік ұстанымдары, оның ең бастылары адамгершілік, адалдық, борыш ұғымдары басшылыққа алынса. Бүгінгі таңда оның қазақ жеріндегі ең танымал ақын екендігіне күмән келтіретін адам аз болар. Олжас туралы жазылған дүниелер жетерлік, солардың бәрінің басын қосып жинасақ, томдық кітап жазуға болатын еді. Оның ақындығы туралы тек өзінің отанында ғана емес, сонымен қатар алыс елдерде де көп жазылады. Оның шығармашылығына таңдана қарап осы жайында Памирден Прибалтикаға дейін, Кіші Азиядан Парижге, Күнгейден Кавказға дейінгі аймақта өз пікірін білдірушілер көптеп табылды. Оның өлең жинақтары 100 мың таралыммен жарық көріп, сол сәтте сирек кездесетін библиографиялық кітаптар қатарына еніп отырды. Ақынның әрбір ірі жаңа туындысы қызу талқыланды. Оның жетістіктері нағыз әдебиетшілерді қуантып, ақиқатты үздіксіз іздеу жолындағы батыл, кей кездерде жүгенсіз аса ойлар мен сезімдердің жиынтығы. Оны күндеушілердің ашуын келтіріп, шығармашылығына табынушылардың таңданысына жол ашты. Олжас Сүлейменовтің әлемді дүр сілкіндірген дауысы ең алғаш рет естілгелі жарты ғасырға жақын уақыт өткен екен. Кей кездері маған Олжас ағаның өмірі тұтастай жан қиярлықпен күш жұмсауды қажет ететін әрекеттермен құралатындай болып көрінеді. Себебі бұған дейін танылмай келген немесе дәлірек айтқанда өркениеттік бірлестікте өз дәрежесінде толық тұтастығымен және сұлулығымен көріне алмаған қазақ елін бүкіл әлемге танылу деген үлкен жауапкершілікті саналы түрде өз мойнына ала білді. Бүгінде оның өзінің сөзіндегі, ойы мен әрекетіндегі ерекшеліктерді түсіне алатын, адамдарға ерекше әсер берген жарқын дауысы үлкен беделге ие. Олжас Сүлейменов құдіретті рухтың көңілінен шығып өз замандастарын ақиқат пен сұлулыққа жақындата түсу үшін Алланың әділетті аңсау мен соған деген ұмтылысты бүкіл болмысына енгізіп қойған ақындардың бірі. Ол жолды жарықтандыратын шырақ тәрізді. Қазақ халқының өткені, бүгіні мен болашағы барлық тұтастығымен Мұхтар Әуезовтің ұлы эпопеясынан кейінгі бірінші рет соншалық кең көлемде және жоғары көркем деңгейде осы азамат ақын шығармаларында бейнеленген. Бақыт Кенжеевтің мына бір айтқаны өте орынды. Қазақстанды әдеби тұрғыда әлем картасына енгізген дәл осы Олжас Сүлейменов. Себебі шын мәнісіндегі алғашқы халықаралық жазушы болды. Олжас қазақтар туралы көп жазды және сол жазғандары бүкіл әлемді қызықтыра алды. Олжас Сүлейменов маңызды әрі теңдесі жоқ құбылыс. Оны ақынның әдеби еңбектерінің жоғары деңгейі бағалану ғана дәлелдеп қоймайды. Сонымен қатар Олжас ақын, ойшыл, ғалым, саясаткер. Осы қасиеттерінің бәрі де тек бірегей тұлғаның эпостастары. Оның шығармалары бастан ақ ұлттық әдеби құбылыстарға толы болды. Сонымен қатар сөз қадірін түсінер, жұрттың көңілінен шығып, бүгінге дейін сол деңгейін жоғалтқан жоқ. Олжас Сүлейменов өткір ақын, жіті көреген, әрі тірі жан. Алыс және жақын оқырмандар, сіздер ақынның ізгі ой, ізгі сөз, ізгі әрекеттеріне менімен бірге қуансын дедім. Бұл жайлы Олжастың өз айтқан сөзі бар еді. Әр адамның өз жұлдызы тұрпысып, сол үзілмек солай тағдыр құрылысы, қалғи дәлем қорылдаған тобырдан ғасыр сайын бас көтерер бір кісі. Олжас Сүлейменов табиғатынан рухани бұғауланбаған адам. Еркіндік үнемі оның шығармашылық және қоғамдық қызметіндегі негізгі ұстаным болатынды. Олжас Сүлейменов поэзиясының екінші бір қыры ой ауқымдылығы. Сіздерге көп-көп рахмет назарларыңызға.